Bizim caniyemizdeki bärimiz osu öner yolunda bolğandıktan, bärimizdin özünün, her kaysının öz bağıtı var. Abırak sol bağıtının özün, ata babamızın dəstürüne baylanıstı jasau. Sol salt dəstürümüzge baylanıstı, tərbiyesine baylanıstı jasau. Sol Kazak'tın özünün kaloritinde çıxara bilu. Biz sol bağıtta jumıs deyimiz. Менин әкем Бейсбеков Бектас Арыс қаласында өз темір жолшы болған қанша жыл тек темір жолда істеген біздің жанұямыздың бәрі темір жолшылар жанұясы деп саналады. Сонда мен есімдегісі 6-класстар шамасында бір тұмау ұратып қалғанда жұмысқа кетер кезде өзінің салған суреттерін беретін. Ол өзі мынау үйдегі бір жағдайлар болады ғой, бала туылады, бір той болады, соған байланысты өлеңдер жазатын, сол өлеңдеріне байланысты иллюстрация суреттер салатын. Оны біз кішкентайымызда білген жоқпыз. Сол суреттерді көшіруге берді. Біздің арғы атамыз, бабамыз болып саналады Бейсбек деген. Ол кісі оңтүстік өңірінде үлкен шебер болған екен. Өзінің ол кезде де өзінің туыстарын, қасына жолдастарын алып, мынау жас жұбайлар үйленген кезде оларға тапсырыспен сол жас жұбайлардың киімінен бастап, етіктерінен бастап, жаңа киіз үйіне дейін жасап, киіз үйінің ішіндегі жиһаздарына дейін жасайтын шеберлер болған. Сол себепті де олар мына біздің жанұямыз қазір 8-імізде осы үйде суретшіміз. Жастайынан өзі қанша кілем тоқып жүрген, киіз басып жүрген, соның бәрі жаңағы қазіргі заманға лайық жұмыс істеуге өте септігі тиіп, біз сол өнерді, Қазақтың киіз өнерін жолға қойып, отбасымызбен соны жасап жатырмыз. Сосын мысалы келіншегім сол киіз өнерінен бастаған кезде бірінші бояудан бастап үйретті. Бояу деген өзі суретші адамға мынау бояған кезде түстердің шығып жатқанының өзі үлкен әсер береді. Ары қарай жұмыс істеуіне, талпынысына, әрі мына біздің қазақта айтып жатыр ғой, жүн деген қалып жатыр, жүн осындай пайдаға аспай жатыр деп, соны әрі қарай асырсақ деген ниетпен. Бұрынғы кездегідей киіз бассақ, кілем тоқсақ деген оймен көбінесе сол үйренем дегендерді үйретіп, оқытып жатырмыз. Киізден жасалған бұйым болсын, киім болсын, барлығы адамның денесіне өте жағымды, денеңдегі суықтарды алады. Мысалы, синтетикамен салыстырғанда, синтетика адамның денесіндегі жылын алады. Жылын алып қояды, наоборот. А бұл жүн өнімдері денедегі суықты алады, өте пайдалы. Әр бала, мысалы, әкесі сүйретшімін, шешесі сүйретші деп, балаңызға сүйретші болдасаңыз ол жараспай. Егер ода талант болмаса, талап болмаса. Соны біз жүрген кезде, мысалы, сүйретші болғаннан кейін, көбінесе бізге адамдар келеді. Мына оқу алдында дайындаңыздар, рисунктан үйретіңізші, сол экзамға дайындаңызші деген ниетпен келеді. Сол кездерде дайындап жүргенде бір қызық болғаны. Бір баланы дайындайын деп жатсақ, біздің баламызда 9-шы класс бітірген, колледжге түсетін уақытысы, сөйтсем балам айтады, мен де түсем, мен де дайындалайын сыр бірге дейді. Сосын мен айтам, қалай сен дайындаласың? Сен маған осы уақытқа дейін сүйрет сап жүргенін білем. А бірақ әлі не таңдайды екен? 11-ді бітірейін деп жүр ма деп ойлап жүресің ғой енді. Әлі сүйретші болам деген туралы болған жоқ. Сол кезде мен өзім таңғалған жағдайым бар. Сөйтті дағыны ол сол баламен бірге отырып, сабағын оқып, енді бұл бұрыннан сүйрет сағанмен мынау емтиханда өтетін сабақтарға дайындалмаған еді. Сөйтіп бұл 3 ай бұрын ол да бастады.
Сонымен о кездегі қуанышымызда шек жоқ. Балам да енді сүйретші болатын болды деген. Сонымен емтиханнан өтіп жақсы өтті. Сонымен теріні өңдеу факультетіне түсті. Шынын айтқанда теріні өңдеу факультеті деген кезде қалағанын жібердім. Бар көрдік. Енді ол жаңа факультет болғаннан кейін мүмкін түсінбеген шығармыз. Бірінші жылдары мен айтсам, мен осы балама дұрыс бағдар бермедім, ау өз таңдағанына бердім. Бұл терін өңдегенде не істер екен деп жүрдім. Себебі бірінші курстарда оларға кішкентай тұмар шай жасаудан үйретеді. Сонда мен ондай базарда көресіз қой. Мысалы, базарда осындайлар жасап жүре ме енді оқып алып, бұл қалай суретші болады деген ой болды. А кейін келе-келе оның ұстазы Мейірлан Мамбетахунов болды. Соның екінші курстардан кейін соның шеберханасына баламен барып көрген кезімде ол теріні өңдеу мамандығының өте кең екенін көрдім. Соңғы жасаған жұмысым туралы келер болсақ, ол жұмысым жердің өмір деген тақырыпта жасалып отыр. Ол жерде жердің өмір деген адам өмір бар. Мысалы, жердің үстінде неше түрлі оқиғалар болады, неше түрлі адамдар болады. Жер барлық жерде құнарлы, барлық жерде шөп емес, а кейбір жерлер шөл жерлер бар. Сол сияқты мынау жердің мынау қарамалдың терілерін құрап, және де мынау қойдың, ешкінің жұқа терілерін мыжып жапсырдым. Ана қарамалдың терілерін құраған жерлер, мысалы, биіктіктен қарағанда егістік жерлер былай төрт бұрышты құрақ секілді болып келеді. Ал шөлей таулы аймақтар ол қырсыз болып келеді. Соған келтіріп мынау жердің төбеден қараған бейнесін жасадым. А ол жерде тағы да жай бит қырсыз жасамай жөндеп қараса өрде қолтырауының суреті бар. Жерде мысалы қолтырау, неше түрлі жануарлар, адамдар өмір сүреді деген мағынада келтіріп жасалған. Балам оқуға түскен кезде әңгімелер болады үйде. Сол кезде енді 40-тың бірі қыдыр деп ойнап айттым ба, айтқан балама. Енді осы жерде оқығаннан кейін өзің себебі мен кенчеміз екеуміз бірге бір бағытта жұмыс істейміз. Көбінесе біз бір картинаны бірге жазамыз. Сол сияқты өзіңнің жаныңды түсінетін осы оқып жүрген жеріңнен бізге келін алсаң деп бір айтқаным бар. Оны енді мен кейін келе-келе оны бастайын бүйтіп балаң айтып жүрмейсің ғой, не болды, қашан аласың, ол жақтан аласың ба деп жүрмейсің ғой. Қарасам, ол төртінші курсты бітірер кездерде уже естіле бастады. Осы бір үшінші курстың қызы бар, бірге жүрген деп. Өзім қуандым. Ішіндегі асылын алтынын алдық деп ойлаймын. Өте мінезі де барлық жағынан әке-шешесіне рахмет. Мынау өнерге деген құштарлығы. Мынау болады, оқуды бітіргенмен өзі бітірген кете беретіндер. Ондай емес, нағыз суретші болатын келін алғанымызға қуаныштымыз. Енді осы өнерлі отбасыға келгеннен кейін әрине маған жаңағы өзі барлығы өнер адамдар болғандықтан маған жеңілірек түсті деп ойлаймын. Өйткені бір эскизді жасау барысында барлығымыз бір-бірімізбен ақылдасамыз, сөйтіп өзіміздің жетпеген жерімізді үлкендер толықтырады, сөйтіп бірлесіп жұмыс жасаймыз. Біздің осы отбасымызбен алған тақырыптарымыз жұмыс жасаған кезде бұл қазақтың өнеріне, қазақтың тұрмыс-тіршілігіне, тарихына арналады. Барлық тақырыптарымызды алып қарасақ, ол жаңағы сүндет той сияқты, тұсаукесер сияқты осы әдет ғұрпымызға арналған тақырыптар таңдаймыз. Тоқыма өнері бұл жаңағы инемен құдық қазғандай дейді ғой. Ол өте қиын, бір жіптеп тоқылатын болғандықтан өте қиын мамандық. Бірақ оның әр мамандықтың өз қиыншылығы болады ғой. Сол сияқты біздің өнеріміз, егер адам өзі сүйіп жасаса, өзінің ішкі дүниесімен жасаса, ол өнер өте жаңағы жеңіл болып көрінеді. Сол өнерге біз асығып тұрамыз, соны жасасақ екен деп. Сол өнерді жасаған кезде біз демаламыз.
Bizde atanamız bəri осындай художник болғандықтан өзім де сол мамандықты өзім ұнатам. Киім дизайны болам деп кішкентайымнан армандап, соған қол жеткеніме қуаныштым. Қазір мен жүннен және жібек матаны қолданып, сондай киімдерді жасап отырмын. Бірақтан өзім де басқаша киімдерді тігіп отырамын. Ota kiyim dizaynını okuyandan keyin onun özüne misalı 20 yıllık biz tevessüzümüzün 20 yıllığına Praktlar Mekeni degen koleksiya çıkaram dedi. Sonda çıkarğan kezde sol Akbotanın bastauı men sonun eskizi men odan keyin biz barlık janiyamız men kim kay jerinin şeberi son jasadık. Сол Ақботаның үлгісімен соған көмек ретінде. Сол себепті ол жанияның коллекциясы болады, бірақ Ақботаның бастауымен. Болады әрине бұндай киімдерге. Оларға киіздердің өзін қолдана отырып, қазіргі заманға лайықты қылып жасауға тырысамыз. Және олардың дизайнын ойластырып шығарамыз. Қазақтың ұлттық киімдерін жасап, өзім сүйтіп қолтаңбамды қалдырғым келеді осы елімізде. Макет таңдап, тақырыбын таңдаған кезде мен қазақшаны таңдадым. Себебі ол қазақша стиль өзіме жақын болды. Мен оны киіз үйге ұқсатып, 8 бұрыш қылып жасадым. Ішіне ою өрнектерді жасап, қазақша алашаларды салып, келген қонақтар қазақтың мейрамханасында екенін сезіне білу керек. Төбесіз киіз үйге ұқсап, төбесінде шаңырақ болады. Бірінші қабаты жастарға арналған. Екінші қабатында кәдімгі жер стол қойдым. Арайдың бір не жері, оқып жүрген адам білінеді ғой өзі. Мынау макет жасау жағынан Соны шыдамдылық керек оған айтты. Сол үлкен шыдамдылықпен өзінің жасайым деген жұмысын жасап шығаруы одан кейін үлкен жақсы дәрежеде оймен макет екен деп әшейін бір зданияның несін алып төрт бұрышты қып соға салу емес. Ол адамдарға қалай кіргенде жайлы болады, қай бетіне отырғанда жайлы болады, күннің қаяқтан түсіп қаяқтан шығатынына дейін есептеп отыруының көп білетіндігін мен көріп жүрмін. Сол себепте арай Құдай қаласа қазіргі таңда мына соңғы неде мына қараңыз. Практикада болды колледждікілер. Сол кезде бұл Астана генпланда болды. Бұл жерге барып көп нәрсе үйренді. Мынау кішкентай бөлікте емес, үлкен масштабтарда жұмыс істеуді көрді. Сол жақта үлкен сүйретшіде сабақ алып келді. Каникулының өзінде. Содан кейін қазір келіп, қазіргі таңда бұл үлкен жұмыстар жасап жатыр. Қуанышты нәрселерді көрсетіп жатыр. Сол себепті біз оған өте қуаныштымыз. Менің бауырымның баласы да қазір көбейді деген.
біздің үйде жатып оқып жатыр осы өнер саласында шағын кескіндемеде. Соның бәрі осы біздің ата-бабамыздан келген, қанмен келген өнер деп ойлаймын. Бұл үйге келгеніме қазір бір жылдан асты. Мен бұл өнер таңдаған себебім, мен кішкентай кезімнен осы Болат көкемнің үйінде жүретінмін. Олар өнерге араласып сурет салып жүрген кезде мен кішкене де болса қарқып, кішкене де болса қасында көмектесіп осы өнерге қызықтым. Содан осы 9-шы сыныпты бітіріп колледжге түсіп осы өнер жолын таңдадым. Бұл салып жатқан дүниеміз, былғарға сурет салып отырмын, бұны шағын кескіндеме деп атайды. Бұл шағын кескіндеме қазақ халқында жақсы дамымаған. Бұл шағын кескіндеме Иран секілді, Өзбекстан секілді халықтарда, елдерде жақсы дамыған. Мен соларға жетіп, және де олардан озғым келеді. Мен шағын кескіндеме арқылы қазақ халқының рухани байлығын, және де неше түрлі батырларын, салт-дәстүрін көрсеткім келеді. Қазіргі таңда мына берік ұлымыздың екі қыз бір баласы бар. Біздің немерелеріміз. Мына жеке көркемсурет галереясын ашып отырмыз ғой. Соны келешегіміз бар деген үмітпен ашып отырмыз. Біздің үмітімізді, үміт отымызды жағатын осы немерелеріміз. Ей, Нұрай қайда? Жаңасын да сурет салатқан. А? Міне қарандар. Ой, молодец, Нұрайка. Көрсет. Мысалы, біздің немереміз айтады. Кейін өскенде кім боласың деп сұрасақ, бірде айтқан сөзі. Менің әкем дейді, мынау күміспен сөйтіп әрлеп, сәндеп, ер тоқым жасап жатса дейді. Мен кейін өскен кезде алтынмен жасайтын болам дейді. Нұрай қызымыз, жаңа немереміз өзінің сүйретін бітіріп әкелген кезде, оған бәріміз таң қалдық, әрі қуандық. Бұл дегеніңіз біздің отбасымыздың өнері жалғаса береді, қазақ өнері ары қарай өрлей береді.